Сыр бойыда инфрақұрылымды жақсартып жатыр. Қармақшы ауданының өзінде мемлекеттен бөлінген 3 миллиард теңгеге әлеуметтік нысандар жаңғыртылып жатыр. Биыл ұзын ырғасы 40 жоба жүзеге асуы тиіс. Ауқымды істің аяқ алысын әріптесім Нұрлан Жақыпбековтен білейік. Жосалы кентіндегі мына 50 орындық балабақшаның іргетасы қаланғанына жарты ғасыр болған. Бұл қазандығы ғимараттың ішінде орналасқан, қауіп бар, шатыры да тозған. Биыл бюджеттен қаржы бөлініп, айтулы мәселе шешімін тапты. Бұл қазандығы бұрын ғимараттың ішінде орналасқан болатындығын, ол енді балалардың, қызметкерлердің өміріне қауіп төндіретін. Енді қазір соның сыртқа шығу жұмыстары жүріп жатыр. Құдай қаласа жақсы болып аяқталады деп ойлаймыз. Ауданда биыл тақтайдай тегіс көшелердің де қатары көбейеді дейді мамандар. Соның бір парасы үшінші интернационал ауылында іске асады. Қазір таңда ұзындығы 1,5 шақырымды құрайтын көшеде жөндеу жұмыстары басталды. Аталған бағдарлама аясында 9 адам жұмыспен қамтылды. Сондай-ақ жалпы ұзындығы 4-7 шақырымды құрайтын 7 көшеге жоба сметалық құжаттары дайындалып, аудандық экономика және бюджет жоспарлау бөліміне ұсынылды. Суы мен жылуы жоқ балалар кітапханасы да жаңартылып жатыр. 30 жылдан бері күрделі жөнделмепті. Бұрын енді балдарға қолайсыз болатын, пешпен от жаққан кезде. Қазір енді балаларға қолайлы жағдай жасалды. Іште бұрын су келмейтін тұғын, қазір ішке су келіп тұр. Мемлекеттік бағдарлама арқылы ауданда 5 білім беру нысаны қайта жаңғыртылады. 11 көше жөнделіп, жаяу жүргінші жолы мен саябақтар абаттандырылмақ. Ұзын ырғасы әлеуметтік маңыздағы 40-тан астам жобаны жүзеге асыру жоспарланған. 40 жоба бойынша 804 адам жұмысқа орналастыру керек болатын. Оның 409-ы біздің ауданның жұмыспен қамту орталығына алу керек болатын. Олардың бәрі қазіргі таңда алынды, жұмыстар жасалынып жатыр. Және жұмыстардың аяқтау кезеңіне өзі тамыз айларында бастайтын боламыз. Енді оның ішінде әлеуметтік нысандар бар, жолдар бар, абаттандыру бар, сондай барлық жұмыстар қамтылуда. Байқоңыр қаласы мен оның жанындағы Төретам, Ақай ауылдарындағы бірқатар мектеп пен балабақшалар да жөнделеді. Бұл нысандар жаңа оқу жылына сақадай сай болуы тиіс. Нұрлан Жақыпбек, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы.